Ермағанбет Бөлекбаев Қазақстан Республикасы Нидерланды Корольдігінің елшісімен кездесті. Шаһарымызға Никос Хермерс танысу сапармен келді. Кездесуде экономика мен мәдени-гуманитарлық саладағы ынтымақтастықты арттыру мүмкіндіктері талқыланды. Кездесуде облыс әкімі келген қонаққа индустриалды аймақ пен экономикалық ошақтарды таныстырды. Өңір өнеркәсібі инвесторлар үшін мүмкіндіктер туралы айтылды. Ол тек өнеркәсіпте ғана емес, білім беру мен спортта да өзара тиімді әріптестікті кеңейтуді ұсынды. У нас работает специальная экономическая зона Сарыарқа. Биыл Сарыарқа арнайы экономикалық аймақ аумағында Нидерланд капиталының кешенді қорытпалар шығаратын зауыттың қатысуымен жобаны іске қосу жоспарланып отыр. Облыс аумағында экономиканың түрлі салаларында Нидерланды компанияларының 26 кәсіпорны мен өкілдік жұмыс істейді. Сауда, тау-кен және өңдеу өнеркәсібі, ауыл шаруашылығы, тағы басқа. Жалпы отырыстың сыртқы сауда айналымы 6 айда 8,8 миллиард ақш долларынан асты. Біздің кәсіпорындардың өнімдері әлемнің 50 астам еліне, оның ішінде Нидерланды корольдігіне экспортталады. Екел арасында ауыл шаруашылығы, мұнай мен химия өнеркәсібі және машина жасауда айтарлықтай сауда көлемі бар. Дамыған агроөнеркәсіптік кешенімен танымал Нидерланд мемлекеті бізге ынтымақтас серіктес ретінде қарайды. Сіздермен қауышқаныма өте қуаныштымын. Бұл аймақпен терең танысу мені қатты қызықтырды. Мен бір жыл бұрын Қазақстан Республикасындағы елші лауазымына тағайындалдым. Қазір мен аймақтар туралы көбірек білуге тырысамын. Сіздердің аймақтың аумағы Нидерланды корольдігінен 6 есе үлкен. Ынтымақтастықты кеңейту мүмкіндігі бар. Сондықтан мен пайдалы іскерлік ақпарат алғым келеді. Кездесу соңында тараптар өзара қызығушылық тудыратын мәселелер бойынша тығыз қатынаста болуға келісті. Айым ғалым қызы Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.